Сәлеметсіздер ме достар? Менің каналыма қош келдіңіздер. Менің аты-жөнім Шаттық Маратовна. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы дательный падеж имен существительных во множественном числе. Дательный падеждің көптік түрін өтетін боламыз. Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Шаттық Маратовна. Сегодняшняя наша тема – дательный падеж имен существительных. Не забудьте подписаться на мой канал. Өткен сабағымызда түсіндіргеніміздей, дательный падеждің сұрақтары кому чему. Бүгін біз подходить к кому, подходить к чему деген конструкцияны қолданатын боламыз. Және к предлогтармен қалай байланысатынын көреміз. Біз тірі заттарға, яғни адамдарға немесе жануарларға к кому деген сұрақты қоямыз, ал жансыз заттарға к чему деген сұрақты қоятын боламыз. Из прошлого урока мы знаем вопросы дательного падежа кому чему. И сегодня будем использовать конструкцию подходить к кому и к чему. Кому мы задаем одушевленным существительным, то есть живым существам, а вопрос чему будем задавать неодушевленным существительным, значит неживым предметом. Дательный падеждің көптік түрін родтарға бөліп түсіндірмеймін. Өйткені дательный көптік түрінде тек қана екі окончаниеге ие болады. Біріншісі ам, екіншісі ям деген жұрнақтар жалғанатын болады. Мен оларды қалай сөздердің аяқталуына қарай түсіндіретін боламын. Мысалы, мама, мамы көптік түрінде болса, мамам деген жалғау жалғанады. Папа, папы, папам. Лампа, лампы, лампам. Мысалы, подходить к чему дейтін болсақ, подходить к столам. Парта, парты, партам. Яғни бұл жерде бәріне бірдей жалғау жалғанып тұр. Во множественном числе дательный падеж склоняется почти одинаково, имеет два окончания ам и ям. То есть здесь род не имеет значения. Поэтому не буду объяснять по родам, а буду так делить существительные. Если заканчивается на согласную и во множественном числе будет окончание, то в этих случаях мы добавляем окончание ам. Например, подходить к кому? Мамам, папам, лампам, столам и партам. Будет во всех случаях заканчивается на окончание ам. Следующий случай будет с буквами к, г, х плюс и. Из прошлого урока мы знаем, что это необычные буквы. Например, книга, книги, книгам. Подруга, подруги, подругам. Подходить к чему? Яблокам. Здесь тоже будет окончание ам. Келесі бізде өткен сабағымызда айтқанымыздай к, г, х әріптермен байланысты болады. Және көптік түрі и болған кезде қандай болатынын көрейік. Бұл жерде книга көптік түрі книги, дательный падежде книгам. Подруга, подруги, подругам.
яблоко, яблоки, яблоко. Яғни бұл жерде ам жалғауын жалғайтын боламыз. Следующий случай относится к необычным буквам. Здесь Ж, Ш, Ч, Ч и плюс И. Например, малыш, малыши, малышам. Врач, врачи, врачам. Свеча, свечи, свечам. Здесь тоже будет окончание ам. Келесі жағдай Ж, Ш, Ч, Ч плюс И әріптеріне байланысты болады. Бұл әріптерде бізде өзгеше әріптер, мысалы малыш, малыши, дательный падежде малышам. Врач, врачи, врачам. Свеча, свечи, свечам. Бұл жерде де жалғау ам болып өзгеріп тұрады. Следующий случай относится к другим согласным И плюс И. Здесь нет согласной плюс и здесь нет случая К, Г, Х, и здесь нет Ж, Ш, Ч, Ч. Здесь другие согласные И плюс И. Например, словарь, словари, словарям. Календарь, календари, календарям. Кровать, кровати, кроватям. Поэтому здесь окончание ям. Добавляем ям. Келесі жағдайымыз басқа дауыссыз дыбыстар плюс И жағдайына байланысты болады. Бұл жерде алдыңғы мысалдарға қарағанда К, Г, Х және Ж, Ч, Ч, Ч әріптері жоқ. Бұл жерде Р, Т әріптеріне мысал келтіріп отырмыз. Демек, жаңаға айтқан жағдайлардан басқа әріптерге қатысты болады. Мысалы, словарь, словари, словарям. Календарь, календари, календарям. Кровать, кровати, кроватям. Бұл жерде жалғауы ям болып өзгереді. Келесі жағдай дауысты дыбыстарға аяқталса және мягкий знакқа аяқталса және көптік түрі иге аяқталса, соған қатысты болады. Мысалы, музей, музеи, музеям. Аудитория, аудитории, аудиториям. Подходить к кому, семья, семьи, семьям. Яғни бұл жерде ям жалғауы жалғанып тұр. Основасы мягкий болғандықтан ям жалғанып тұр. Егерде твердая основа болса, онда ам деген жалғау жалғанатын еді. Следующий случай относится к гласным буквам. И когда заканчивается на мягкий знак плюс И. Например, музей, музеи, музеям. Аудитория, аудитории, аудиториям. Семья, семьи, семьям. Здесь во всех случаях слова относятся к мягким основам, поэтому добавляем окончание ям. Барлық ережелерде бағынбайтын сөздер болады. Бұл алдыңғы жағдайлардан бөлек кезде қандай жалғау жалғанатындығына байланысты жазылған сөздер. Мысалы, имя, имена, именам. Знамя, знамена, знаменам. Пламя, пламена, пламенам. Окно, окна, окнам. Бұл жерде сөздер аға аяқталып тұр. Сондықтан біз оған мыны жалғай саламыз.
ештеңені өзгертусіз. Келесі жағдайда друг, друзья, друзьям, стул, стулья, стульям, упражнение, упражнения, упражнениям. Бұл жерде де яға аяқталып тұрғандықтан тек өзгеріссіз м әріпін жалғай саламыз. Этот случай мы назовем другим случаем, который не относится к предыдущим примерам. Это такие слова, которые оканчиваются на букву А. Например, имя, имена, именам, знамя, знамена, знаменам, пламя, пламена, пламенам, окно, окна, окнам. Здесь, так как во множественном числе слова заканчиваются на букву А, мы ничего не меняем, просто добавляем букву М. А в следующих случаях, например, друг, друзья, друзьям, стул, стулья, стульям, упражнение, упражнения, упражнениям, во множественном числе слова заканчивается на букву Я. Поэтому здесь тоже мы ничего не меняем и просто добавляем букву М. Сабағымызды қорытындылау үшін жаттығу жасайық. Осы видеоны тоқтатып, мына белгіленген сөздерді дательный падежге қойып көріңіздер. И в конце давайте потренироваться. Остановите видео и постарайтесь выполнить задание. Данные слова, которые здесь обозначены, поставьте на дательный падеж. Надеюсь, вы выполнили. Можете написать в комментарии. Давайте посмотрим правильный ответ этого упражнения. В первом приложении ты позвонил братьям и сестрам. Кому? Братьям и сестрам. Добавляем окончание ям и ам. Во втором приложении мы подходим к чему? К музеям и памятникам. В третьем приложении вы часто ходите к кому? К врачам. Здесь дательный падеж во множественном числе будет к врачам. В четвертом приложении ученики пишут сообщения учителям и друзьям. Кому? Учителям и друзьям. В пятом приложении дети купили подарки кому? Мамам и папам. В шестом приложении будет машины подъезжают к стоянкам. К чему подходит? Подъезжает к стоянкам. В седьмом приложении дети подходят к чему? К партам. Это правильный ответ. Осы видеодан кейін сіздер дательный падеждің көптік түрін жақсы түсінді деген ойдамын. Менімен болғандарыңызға рахмет. Менің каналыма жазуды ұмытпаңыздар. Я думаю, что после этого видео вы будете различать дательный падеж во множественном числе от других падеж. Будьте лучше знать окончание. Спасибо, что вы были со мной. До свидания. Не забудьте подписаться на мой канал. Спасибо.